Сәлем достар, Сотис'ің ашарнасы. Бүгін біз сіздермен тек менің студенттерім ғана емес, ағылшын тілін үйренуде көпшілігі дыбыстауда қателесетін 20 сөзді қарастырамыз. Ағылшын тілінде сөздердің оқылуы және дыбысталуы қазақ тілі сияқты емес. Яғни қалай жазылды, солай оқи саламыз емес, олардың ережелері бар. Ал кейбір сөздер тіпті ол ережеге бағынбайды да. Ал тағы бір топ сөздер, олар басқа тілден енген, француз тілі, латын тілі, грек тілінен, сондықтан ондай сөздер келген тілдің ережесіне бағынады. Сонда арнайы бір ереженің болмаушылығы кейбір сөздерді дыбыстауда қиындық тудыртады. Видеоны көру барысында сөздерді және сөздердің дыбысталуын еске сақтап отырыңыздар, себебі видеоның аяғында білімді тексеру үшін және бекіту үшін тест болады. Сонымен көпшілік қателесетін сөздерді бастайық. Бірінші сөз ол тау. Көпшілігі оқыған кезде немесе дыбыстағанда mountain деп дыбыстайды, бірақ дұрыс жолы mountain. Ал американдықтар сөйлеу барысында кейде т дыбысының өзін айтпайды, сонда mountain деп те дыбыстайды. Келесі ең кең таралған қателік ол айтты деген сөзде. Көпшілігі said деп дыбыстайды, бірақ дұрысы said. Red, egg сияқты сөздерде кездесетін дыбысы said. Said. Ақша. Money. Many деп шатастырмаңыз. Many көп. Money ақша. Money. Many. Ол. Сан. Сон емес. Сан. Күнде солай дыбысталады. Сан. Sun. Келесі сөз бөле. Яғни сіздің әкеңіздің, ағаңыздың, інісінің балалары, мысалы, бөле. Cousin. Келесі сөз өте жиі қолданылады, бірақ көпшілігі дұрыс айтады, бірақ мен бұл сөздің қате айтқан түрлерінде естідім. Мысалы, English деп айтады, бірақ дұрысы English. Сағат. Бұл сөз қабырғадағы ілінетін сағат емес, қол сағат емес, өлшем бірлік ретінде. Сағат hour болып дыбысталады, H дыбысталмайды, hour. Қабырғадағы ілінген сағатты clock деп айтамыз, ал қолға тағатын watch. Hour. Психология. Бұл ғылымның аталуында бірінші әріп дыбысталмайды. Psychology. Ал психолог psychologist. Келесі сөз график, жұмыс тәртібі, сабақ тәртібі, немесе күн тәртібі. Дыбысталуы schedule. School сөзі сияқты дыбысталады. Schedule, school. Келесі сөз көбіне тіркесте келеді. Мысалы, бас ауруы, арқа ауруы, іш ауруы. Мұнда CH тұрғаннан кейін көпшілігі Ч деп дыбыстайды, бірақ онда К деп дыбысталады. Мысалы, бас ауруы headache, іш ауруы stomach ache, арқа бел ауруы back ache. Stomach ache. Жеткілікті. Enough. Enough. 13-ші сөз шөлдеу. Шөлдеп тұрмын. Thirsty. I'm thirsty. Келесі сөз елу. 5, 15, 15. Бірақ көпшілігі елуді 50 дейді, жоқ, дұрысы 50. 15-ші сөз жұмыс немесе жұмыс істеу. Бұл сөз етістік те болады, зат есім де болады. Дыбысталуы work. Американдық дыбысталуда R дыбысталады, work, а британдық дыбысталуда work. R дыбысталмайды. Work. Бұл сөзді дұрыс айтуды жаттығу үшін мына әнді тыңдайық. Work. Келесі сөз same. Көпшілігі some деп дыбысталайды, бірақ some деген басқа сөз бар. Some кейбір. Ал same бірдей. Same. Same сөзіне мысал.
We work in the same company. Біз бір компанияда жұмыс істейміз. Some сөзіне мысал, I know some people in this company. Мен бұл компаниядағы кейбір адамдарды танимын. Келесі дыбысталу бойынша ұқсастау сөздер won't және won't. Won't ол келер шақта қолданылатын will not'тың қысқартылған нұсқасы, сөйлеу кезінде көбіне қысқартылып айтылады. Won't болып дыбысталады. Бірақ көпшілігі айту барысында I won't деп дыбыстайды. Жоқ, I won't. Ал I want деген қалаймын деген сөз. Сонда ертең жұмысқа бармаймын болса I won't go to work. Егер жұмысқа барғым келіп тұр болса I want to go to work. I want, I won't. Won't. Want. Want. Тіл жазылуында бірнеше әріп, бірақ дыбысталуы жай ғана tongue. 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 Келесі сөз кезек. Бұл британдық сөз, себебі кезек сөзі американдықтар line деп айтады. Ал британдықтар Q деп айтады. 5 әріп тұрғанмен де ол бір әріп сияқты дыбысталады. Жай ғана Q. Кіт, key. K емес. Key. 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 Women сөзінің көпше формасы осылай жазылады. Бірақ дыбысталу кезінде екі сөздің дыбысталуын көпшілігі бірдей дыбыстайды. Бірақ жекеше формада women, көпше формада women. Women, women. Және women сөзінде O әрпі де I болып дыбысталады. Women. Women. Woman. Woman. Келесі сөз Еуропа. Дыбысталуы Europe. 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 Бұл соңғы сөз. Енді тест. Бұл тест бойынша жаңаға аталған сөздердің бірі шығады. 2 секунд уақыт беріледі. Егер көбірек ойланғыңыз келсе, видеоны паузаға басыңыз және 2 секундтан кейін дұрыс жауабы шығады. Солай біліміңізді тексеріп көріңіз. Mountain. Mountain. $50. 50. Psychology. Psychology. Cousin. Cousin. Enough. Enough. Ache. Ache. Аталуы қиын және көпшілік қателесетін сөздердің тізімі жетерлік. Сондықтан бұл видеоның міндетті түрде 2-ші, 3-ші бөлімдері шығатын болады. Төмендегі комментарийға өздеріңіз көп қателескен немесе қазірде қателесетін сөздердің тізімін жазып, басқалармен бөлісіңіздер. Сонымен бүгінгі видео сіздерге пайдалы болды деп үміттенемін. Егер солай болса және ұнаса видеоға лайк басыңыздар, каналға тіркелмесеңіздер, каналға тіркеліңіздер және жаңа видеоларда жіберіп алмас үшін қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Келесі кездескенше, бай!